Сәлеметсіндер ме, оқушылар? Бөлімнің тақырыбы қысқаша көбейту формулалары, сабақтың тақырыбы екі өрнектің көптарының қосындысы мен айрымының формулалары. Сабақтың мақсаты екі өрнектің көптарының қосындысы мен айрымының формулаларын білу және қолдану. Қысқаша көбейту формулаларын қайталау. Қысқаша көбейтудің 7 формуласы бар. Алғашқы 5 формуламен алдыңғы сабақтарда таныстыңдар. Енді сол өткен формулаларды қайталап еске түсірейік. Бірінші формула. Мен формулалардың атауларын айтып кетемін. Бірінші формула екі өрнектің квадраттарының айырымы. Екінші формула. Екі өрнектің қосындысының квадраты. Үшінші формула. Екі өрнектің айырымының квадраты. Төртінші формула. Екі өрнектің қосындысының кубы. Бесінші формула екі өрнектің айырымының кубы деп аталады. Алтыншы және жетінші формуланы бүгінгі сабақта қарастырамыз. Алтыншы формула екі өрнектің кубтарының қосындысы, жетінші формула екі өрнектің кубтарының айырымының формуласы деп аталады. Қысқаша көбейту формулаларын қолданып, келесі санды өрнектің мәнін есептейік. Бірінші. 101 мен 99 санының көбейтіндісінің мәнін табайық. 101 санын 100 қосылған 1, 99 санын 100 азайтылған 1 деп жазуға болады. Сол кезде бірінші формуланың оң жақ бөлігін көріп отырмыз. Аның орнында 100, бұның орнында 1 деген сан тұр. Сондықтан да формуланың сол жағына келтіруге болады. 100-дің квадраты азайтылған 1. 100-дің квадраты 10 000, 1-дің квадраты 1-ге тең, 10 000-нан 1-ді азайтсақ 9999. Екінші, 102-нің квадратын есептейік. 102 санын 100 қосылған 2 деп жазып алсақ, 100 қосылған 2-нің квадраты екінші формуланың сол жағына келтірілді. Енді оң жағына келтіреміз. 100-дің квадраты қосылған 2 көбейтілген 100 көбейтілген 2 қосылған 2-нің квадраты. Есептейтін болсақ, 10 000 қосылған 400 қосылған 4 тең 10404. Үшінші, 99-дың квадратын есептейік. 99 санын 100 азайтылған 1 деп жазайық. 100 азайтылған 1-дің квадраты мына үшінші формуланың сол жағына келіп тұр. Енді оң жағына келтіреміз. А-ның орнында, мінекей, мына А-ның орнында бізде 100, бұның орнында 1 тең 100-дің квадраты азайтылған 2 көбейтілген 100 көбейтілген 1 қосылған 1-дің квадраты. Есептейтін болсақ, 10 000 азайтылған 200 қосылған 1. 10 000-нан 200-ді азайтып, оған 1-ді қоссақ 9801. Енді мына қарастырған мысалдардан байқап отырсақ, қысқаша көбейту формулаларын қолданып, көбейтіндінің мәнін жылдам есептеуге болатынын байқадық. Екі өрнектің кубтарының қосындысы мен айрымының формулаларын қарастырайық. А куб плюс б куб тең А плюс б көбейтілген А квадрат минус АБ плюс Б квадрат. Мұндағы А квадрат минус АБ плюс Б квадрат айрымның толымысы квадраты деп аталады. Формуланың оқылуы. Екі өрнектің кубтарының қосындысы осы екі өрнектің қосындысы мен олардың айрымының толымсыз квадраттың көбейтіндісіне тең. Дәлелдеуі. Формуланың оң жақ бөлігіндегі көп мүшелерді көбейтеміз. Көп мүшені көп мүшеге көбейту ережесі бойынша бірінші көп мүшенің әрбір мүшесін екінші көп мүшенің әрбір мүшесіне көбейтіп, шыққан көбейтіндіні қосамыз. Енді көп мүшені ұқсас мүшелерді біріктіру арқылы ықшамдаймыз. Біздегі ұқсас мүшелер қарама-қарсы таңбалы бірдей өрнектер болғандықтан жойылып кетіп, нәтижеде А куб плюс Б куб деген көп мүшені аламыз. Формула дәлелденді. Келесі формула. А куб минус Б куб тең А минус Б көбейтілген А квадрат плюс АБ плюс Б квадрат. Мұндағы А квадрат плюс АБ плюс Б квадрат қосындының толымыз квадраты деп аталады. Формуланың оқылуы. Екі өрнектің кубтарының айрымы. Осы екі өрнектің айрымы мен олардың қосындысының толымсыз квадратының көбейтіндісіне тең. Дәлелдеуі.
Формуланың оң жақ бөлігіндегі көп мүшелерді көбейтеміз. Көп мүшені көп мүшеге көбейту ережесі бойынша бірінші көп мүшенің әрбір мүшесін, екінші көп мүшенің әрбір мүшесіне көбейтіп, шыққан көбейтіндіні қосамыз. Сонда мынандай көп мүше шығады. Осы көп мүшедегі ұқсас мүшелерді біріктіру арқылы ықшамдаймыз. Көп мүшедегі ұқсас мүшелер қарама-қарсы таңбалы бірдей мүшелер болғандықтан олар жойылып кетеді. Нәтижеде А көп минус Б көп деген көп мүшесін аламыз. Формуланың сол жағында А көп минус Б көп шықты. Ендеше формула дәлелденді. Екі өрнектің көптарының қосындысымен айырымның формулаларын қолданып, мысалдар қарастырайық. Бірінші мысал, Б көп плюс 125 көп мүшені көбейткіштерге жіктейік. Б көп плюс 125 тен, 125 санын 5-тің кубы деп жазуға болады. Б көп плюс 5-тің кубы, бірінші формуланың сол жағына келіп тұр, А-ның орында Б, Б-ның орында 5 тұрғанын көріп тұрмыз. Ендеше формуланың оң жақ бөлігіне келтіреміз, яғни көбейткішке жіктейміз. Б плюс 5 көбейтілген Б квадрат минус 5 Б плюс 5-тің квадратын бірден 25 деп жазып кеттік. Екінші мысал. 2х минус 1 көбейтілген 4х квадрат плюс 2х плюс 1 көбейтіндіні көп мүше түрінде жазайық. Екінші формуланың оң жағын көріп тұрмыз. А-ның орнында 2х, Б-ның орнында 1 тұр. Мында А квадрат болса, бізде 2х квадрат, 4х квадрат. А мен бұның көбейтіндісі, бізде 2х пен 1-дің көбейтіндісі. 2х қосқан 1-дің квадраты. Енді формуланың сол жақ түріне келтіреміз. А көп минус Б көп дейді. Бізде А-ның орында 2х, сондықтан 2х көп. Аз айтылған бұның орында бізде 1, сондықтан 1-дің көбі. 2х-тің көбі, 2-нің көбі 8, х-тің көбі х көп. Минус 1-дің көбі 1. 8х көп минус 1 деген көп мүше шығады. Оқушылар, екі өрнектің көптарының қосындысымен айырымның формулаларын қолданып, тапсырмалар орындайсындар. Бірінші тапсырма, көп мүшені көбейткіштерге жіктеңдер. Бірінші, х көп плюс y көп. Екінші, d көп минус 8. Енді бұл жерде балалар, 8 деген сан қандай да бір санның кубы болу керек, яғни 2-нің кубы деп жазасындар. Сосын формулаға келтіресіндер. Екінші тапсырма, көбейтіндіні көп мүшеге келтіріндер. Бірінші, а минус 2 көбейтілген а квадрат плюс 2 а плюс 4. Екінші, с минус 5 көбейтілген с квадрат плюс 5 с плюс 25. Дескриптор, көп мүшені көбейткіштерге жіктейді, көбейтіндіні көп мүшеге келтіреді. Жақсы балалар, тапсырманы орындап болсаңдар, дұрыс жауаптарымен тексеріңдер. Егер тапсырманы қатесіз орындаған болсаңдар, жарайсыңдар. Үшінші тапсырма. Мына өрнектерді өз бағандарына жазыңдар. Бізге 8 өрнек беріліп тұр. Және оның төменгі жағында кесте беріліп тұр. Кестенің бірінші жолында формулалардың атаулары беріліп тұр. Екі өрнектің қосындысының кубы, екі өрнектің айырымының кубы, екі өрнектің кубтарының қосындысы, екі өрнектің кубтарының айырымы. Жоғарыдағы берілген өрнектерді мына екінші жолға орналастырасыздар. Дескриптор екі өрнектің қосындысының кубы мен айырымының кубы формуларын біледі. Екі өрнектің кубтарының қосындысы мен айырымның формулаларын біледі. Жақсы балалар, тапсырманы орындап болсаңдар, дұрыс жауабымен тексеріңдер. Жарайсыңдар. Төртінші тапсырма. Сәйкестендіріңдер. Кестенің сол жақ бөлігінде көп мүшелер беріліп тұр. Оң жақ бөлігінде кестеде көп мүшелердің көбейтіндісі беріліп тұр. Сендер сәйкестендіресіңдер. Теңдік белгісі бойынша жазуға да болады, немесе сызықтармен сәйкестендіруге болады. Дескриптор.
Екі өрнектің кубтардың қосындысының формуласын қолдана біледі. Екі өрнектің кубтарының айрымының формуласын қолдана біледі. Жақсы балдар, тапсырманы орындап болсаңдар, дұрыс жауабымен тексеріңдер. Тапсырманы қатесіз орындаған болсаңдар, жарайсыңдар. Қорытынды. Бүгінгі сабақта екі өрнектің кубтарының қосындысы мен айрымының формулаларын білдіңдер және қолдандыңдар. Оқу тапсырмасы. Формулаларды жаттау, оқулықтың 199-ші беттегі 34-те 2-ші есепті шығару. Кері байланыс. Сабақты еш қиындықсыз меңгердім. Қиын, бірақ меңгердім. Маған түсіну қиын. Осы кері байланысты тапсырмамен бірге, тапсырманың төмен жағында жазып маған жіберсеңдер болады. Назарларыңа рахмет, сау болыңдар.